Бүгін үкіметтің онлайн отырысында қызметіне жаңа кіріскен министрлер таныстырылды. Жиында Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов, экология, геология және табиғи ресурстар министрі Мағзум Мырзағалиев, сондай-ақ мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұловалар ел заңдарын қатаң ұстанып, халыққа қалтқысыз қызмет етуге ант берді. Артынша премьер-министр Асқар Маминнің төрағалығымен міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру мен ұлттық бірыңғай тестілеу мәселелері талқыланды. Жаңа жүйе жаңа міндеттер. 2020 жылдан бастап міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесімен республика халқының 94,5% қамту жоспарда. Сала министрі Елжан Біртановтың ақпарынша сақтандыруды тиімді түрде енгізу үшін 1 қыркүйектен бастап Қарағанды облысында пилоттық жоба іске қосылады. Тәжірибенің ұтымды тұстары басқа өңірлерге таратылады. Медициналық әлеуметтік көмек жүйесіне көшу ісін ілгерілету үшін үкімет басшысы әкімдерден денсаулық сақтау мекемелерін техникалық тұрғыда толық қамтамасыз етуді, халықты тіркеу жұмыстарын тездетіп аяқтауды талап етті. Барлық өңірлер әкімдеріне ағымдағы жылдың қазанына дейін міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жобасын жүзеге асыруды қамтамасыз етуді тапсырамыз. Уақыт аз қалды, құрметті әріптестер, барлық мәселелерді шешу үшін біз белсене кірісу керек. Осы мәселені енді биылғы қазан айының басында қарайтын боламыз. Үкімет басшысы аймақ әкімдерін де тыңдады. Амандық Баталовтың ақпарынша өңірде облыстық, қалалық, аудандық медициналық мекемелер интернетпен 100% қамтылған. Ауылдық дәрігерлік амбулаториялардың да 70%-на ғаламтор қол жетімді. Ал медициналық көмек беру ұйымдарына тіркелмеген адамдар саны аймақта әзірге 127 мың. Тіркелмеген тұрғындар мен мәртебесі жаңартылмаған. Бүгінгі күні Асқар Ұзақбайұлы 46 мың 454 адам, немесе 31% деректі пысықталды. Тұрақты тұруға кеткен 20 мың адам анықталды. Қайтыс болғандардың саны 10193. Медициналық ұйымдарға 16261 адам тіркелді. Қосымша қалған 104 мың адам бойынша жұмыс жасалып атыр. Берілген тапсырманы уақытымен орындаймыз. Асқар Мамин тікелей қадағалауына алған үрдістің бірі ұбыты сынақтары. Биыл тапсырушылардың саны жылдағыдан аз. Жаңа министр оны мектеп түлектерінің 115 мыңы қаңтар наурыз айларында тест тапсырып тастағандығын, олардың 70% осы нәтижемен арқылы оқушылар құқықтарымен байланыстырды. Әйтсе де Асхат Аймағамбетов гранттан үміткерлер маусымдағы ұбытыға да қайта қатысқалы жатқандығын да ескертті. Мәселен, Алматы облысы бойынша биыл 14733 түлек мектеп бітірді. Олардың 9937-сі тағдыр шешті сынақтарға дайындық үстінде. Соңында облыс әкімі жауапты тұлғаларға ОБТ-ны ойдағыдай өткеру бойынша тапсырмалар берді. Организуйте, чтобы ни одной у нас дальнее расстояние, басқа кім мұрат жаймыз, сопровождение, охрана, басқа вот питание, медицинское. Многие дети сейчас же волнуются, переживать это, или родители будут волноваться. Поэтому соның бәрін қарап, чтобы никаких без ЧП нормально, достойно провели. Түсіндер ме? Это большое мероприятие. Бәрін на контроль возьмите. Естеріңізге сала кетелік, биыл ұлттық бірыңғай тест сынақтары 20-30 маусым аралығында өтеді. Алматы облысы бойынша тестілеу пункттерінің саны 16. Атап өтерлігі, биыл білім министрі ОБТ қорытындылары мектептердің рейтингіне әсер етпесе деген ұсыныс жасап жатыр. Гүлжанат Мақұлжанова, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы.